Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, я мен заправщик болып жұмыс жасаймын, иә. Так, не айтамын, жүз бес мың емес, мен вообще компания не істеп отыр, 99 мың берген зарплата. Енді 40 мың, одан кейін 59 мың берді. Так, жүз, в общем, 21 мың деп кірдім ғой мен. Осыдан кейін қалай шетелге кетпейсің, айтшы, қалай кетпейсің? Сол ренжиді үкімет, қазақстандықтар. Кетесің осыдан кейін Кореяға, 105 мың, мен қалай өмір сүремін мен мынаған? Квартирам бар менің, ком услуга сұрап тұр, кредитім бар. Мен сіздерге шын айтайын, 35 мың нем бар, квартирам бар, 86 мың кредит бар. Ойлаңыздар енді, тамақ әлі санаған жоқпын. Міне зар болса. Зарплата. Так, он неси так. 2000 теңге сіне бір шоколад алып берші деп қоймайды, жақ салып бердім. Не жалко, о. Өзіне так, он жарым ғой алдым. Шай, анау, мынау ролтын. Сөзін тұққа тері, болса. Қалай өмір сүреміз, айтыңдаршы, қалай. Ойлан ба, жылан ба дейтін боларсыздар, ал екінші жұмысқа кір. Заправщикмін, сутка жасаймын, екінші күн ұйықтаймын мен реально. Үшінші күн жұмысқа дайындаламын, мен үшінші күн жұмысқа шықсам, мен қуып жүремін ғой жұмысты. Дұрыс па? Білмеймін, комментарий жазып кетіңіздерші, менің жылауым дұрыс па вообще? Или... Не істеймін, жұмыс орнын ауыстыр дейсіз ба? Мысалы, қандай жұмыс жақсы жұмыс зарплата береді? Көп болса 150 берер. Ну, 105 мың таптым. А 99 мың беріп тұр, 121 мың деді. Енді компанияның атын айтпай ақ қояйын, бірақ заправкада жасаймыз. Сонда, ну, вообще ең көбін алатын мен, біздің компания вообще. Басқалар вообще бұдан да аз береді. Е-мое. Құдай сақтасын, Құдай сақтасын. Мен білмеймін, қалай өмір сүремін. Кореяға кету керек пе, Англияға кету керек пе? Конечно, Англияға кетеміз осыдан кейін. Лайк басып қойыңыздар, комментарий жазыңдар. Үкімет, мен сіздерге қарсылығым жоқ. Қым тудырмайын, просто халықтың жалақысы көп болған. Жақсы ғой жалпыны. Қалай өмір сүреміз дегенім ғой мен. Өз елімізде бізде бәрі бар ғой енді. Мұнай, бізде мұнай да бар. Әлем бойынша мұнайдан 9-ші орнымыз. Бүкіл элементтердің бәрі бар. Мысалы да біз бай тұру керекпіз ғой. Е-мое, Кувейт, Аравия елдері бар ғой ана, өздерінің азаматтарын кәдімгі жақсы сөйлейді ғой. Мысалы, Катар, Біріккен Араб әмірліктері, халқы аз болса да, бізді де оны алып баратқан көп емес қой мысалы. Мысалы, Индонезияда 250 миллион халық, Нигерияда 270-50 миллион мысалы, Россияда 150 миллион, бізде дейді 18-ақ миллион ғой, нормально ғой. Не жалақы мысалы. Жыланғаным емес, 99 мың деген білмеймін, қайда жетеді білмеймін. Бәрі қымбат продуктор. Нан 150 теңге жылағанып аласың нанды. Обычный буханка нан. Ештеме тудырғым келмейді, Құдай сақтасын, ештеме просто крик души дейме, нәрлейді. Білмеймін, қайда жетеді бұл жалақы. Сіздердің жалақыларың қалай, жете ма өміріңізге кәдімгі? Кредит алмау керек осыдан кейін осы. Дым дәмін татпай қаламын, бірақ алмау керек дейсінде бәрібір алтпай бересің, ауруыма бірден болып кетті. Қазақстандардың бәрі кредитте ғой. Біліп жүреміз жазыламыз, лайк басамыз, ұмытып кетпейікші. Подписаться вас, Хоингс.